Астана қаласының әкімі Әсет Исекешев биыл шаһардың цифрлануына баса назар аударылатынын атап өткен болатын. Оның ішінде жергілікті тұрғын үй коммуналды шаруашылығының жүйесі жаңа форматқа көшірілетінін айтты. Өйткені сарапшылардың айтуынша, экономиканың цифрлық түрленуі адамға ең қажетті салалардың бірі. Коммуналдық шаруашылық жүйесінен басталу керек. Тұрғындар өз үйіне қатысты шығындарды білмейді. Қанша ақша түсіп жатыр, қай жаққа олар жаратылып жатқанын қарапайым тұрғындар білмейді. Себебі КСК өздері шаруашылықты өтеді, айына бір рет есеп береді, бірақ тұрғындар ол есепке мәз болмайды. Мемлекеттік шығындардың басым бөлігін алатын коммуналдық шаруашылық жүйесін цифрлық технологиялар оңтайландыру керек. Оның үстіне тұрғын үй коммуналды шаруашылық саласында бірнеше ұйымдардың қызметі тоғысады. Эффективность решения. Тиімді шешімдер технологиялық және коммерциялық шығындардың азаюына алып келеді. Мұның арқасында миллиардтаған теңге қаражатты үнемдей аламыз. Технологияны енгізуде қымбатқа түспейді. Алдағы 4-5 жылда ол шығынның орны толады. Астана елдің технологиялық флагманы ретінде цифрланудың бүгінгі тұрғын үй шаруашылығының жай күйін қалайша өзгертетінінің үлгісі болады. Оның бөлек элементтері қазір 252 пәтер иелері кооперативінің жұмысына еніп те үлгерген. Алдағы уақытта астаналық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жүйесін қандай өзгерістер күтіп тұр? Бұл туралы Digital KZ бағдарламасының бүгінгі санында. Қолданушылар үшін қызметі түсініксіз, икемсіз алып механизм. Бүгінгі тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы өкінішке орай осындай. Сондықтан жағдайды оңалту керек. Ол үшін саланың бизнес үдерістерін автоматтандырып, интернет арқылы жұмыс істейтін технологияларды енгізу аса маңызды. Сонда бірыңғай ақпараттық кеңістік құру негізінде жаңа мүмкіндіктер ашылады. Қазіргі таңда тұрғын үй коммуналдық шаруашылық секторын цифрландыру аясында ешаңырақ деп аталатын зияткерлік ақпараттық жүйесін құрастыру басталуда. Бұл жүйені құрастыру негізінде блокчейн, смарт технологиялар, заттардың интернеті және үлкен дата дейтін құралдар пайдаланады. Бұл жүйе біріншіден қарапайым тұрғындарға арналған. Тұрғын үй саласындағы проблемаларды шешуге, көп пәтерлі үйдің шаруашылығын айқындауға, жүргізіліп жатқан жұмыстарды мониторинг етуге арналған жүйе. Экожүйенің авторлары қызметтердің бірігуін қамтамасыз ету керек. Клиенттік тәжірибе аясындағы талаптар мен басқарушы тапсырыстарды ескере отырып, бизнес-кейстерді құру мен құрылғыларға қызмет көрсетілуі тиіс. Мұнда экожүйенің барлық мүшелерінің мүддесін қанағаттандыратын алаңды алғаш болып ұсынатын тарап жеңеді дейді мамандар. Бұл ақпарат алмасудың сымсыз жүйесін әзірлейтін компания. Авторлардың жасап жатқан құрылғысы қызметтер туралы мәліметтерді қашықтықтан бақылауға мүмкіндік береді. Жобаны пилоттық режимде оңтүстік Қазақстан облысы енгізіпті. Жабдықты орналастырғаннан кейін технологиялық және коммерциялық шығындар 20%-ке қысқарған. Бұл ерекше шешім. Енгізілуінің арзандығымен қатар радиосигналдары кең аумақты қамти алатындығымен ерекше. Жертөле, темірбетон құрылымдары дабылдың тарауына кедергі келтірмейді. Бір станса базасы радиосы бойынша 5 шақырымға дейін өзі сияқты радиомодемдер мен есептеуіш құралдардан мәліметтерді жинай алады. Қуатты аз шығындайтын, кең аумақты қамтитын қолданушыларға да, қызметкерлерге де өте ыңғайлы жоба. Тұтынушылар ғаламтор арқылы өздерінің жеке кабинеттеріне кіріп, түбіртекті есептеуіш құралдағы сандармен тексере алады. Энергия тарататын компанияларда осы базаны қолданатын болады. Сонда тәртіп те, ашықтық та болады. Иә, жобаның болашағы жарқын, алайда оны жүзеге асыру оңай емес. Күрмеуін шешуді талап ететін негізгі мәселе заманауи сандық технологияларды енгізуге тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы инфрақұрылымының дайындығын қамтамасыз ету. Сарапшылардың пікірінше, сала цифрланудың ең алғашқы сатысында тұр. Жүйеге ақпараттық коммуникациялық технологиялық шешімдерді енгізу деңгейі әлі төмен. Ол үшін локальды желілер немесе электронды құжат алмасу жүйесін оңтайландыру сияқты мәселелер түгелдей шешімін табуы керек. Еліміз бойынша ешаңырақ көп пәтерлі үйлерде интеллектуалды басқару бірыңғай жүйесі енгізіліп жатыр. Бұл жоба тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жүйесінің барлық субъектілеріне арналған бизнес үрдіс.
Енді тұрғындар келген түбіртектердің дұрыс есептелгенін өздері тексере алатын болады. Сонда қолданушылар электронды дауыс беріп, үйлеріне байланысты барлық мәселелерді шешуге қашықтықтан белсене қатыса алады. Басқарушы ұйымның қызметін бақылауға да мүмкіндік бар. Шығындар мен кірістерді қадағалап, тұрғын үй коммуналды шаруашылығына байланысты мәселелер бойынша өтініш ұсыныстарын жолдай алады. Ал басқарушы компания бірыңғай форматта есептік ақпаратты бір нүктенің көмегімен барлық тұрғындарға жолдай алады. Жергілікті атқарушы органдар болса, шешімдерін жүйеде көрсетілген расталған ақпаратқа сүйене отырып қабылдайды. Бүгінде барлық тұрғын үй құрылымдарын бірыңғай жүйеде ұйымдастыру жоспарланып отыр. Пәтер тұрғындарымен немесе ғимарат иесімен белгілі бір сомаға ақылды келісімшарт жасалады. Бұл былайша айтқанда коммуналдық лимитті білдіретін болады. Автоматтандырылған жүйе қолданушыға оның балансы туралы ақпаратты көрсетіп отырады. Ал егер шығын шамадан тыс өсіп бара жатса, индикатор белгі беру керек. Осылайша жаңашылдық энергия мен судың қолданылған көлем үшін ғана төлеуге мүмкіндік береді. Бүгінде бұл жоба кейбір тұрғын үй кешендерінде сынақтан өтіп жатыр. Цифрландыру аясында тек қана жүйені құрастыру емес, және де көппәтерлі үйлерді есептеу құралдарымен, соңғы заманауи есептер құралдарымен жабдықтау көзделген. Бұл есептеу құралдар арқылы тұрғындар өздерінің жаратып жатқан ресурстарды көре алады және қаншама қандай тариф бойынша қаншама ақша төлеп жатқанын көре алады және сол ақшаға қандай ресурстар қай сапада келіп жатқанын көре алады. Цифрлық жобаларды енгізу қаржылай ашықтықты қамтамасыз етіп қана қоймай, қазақстандықтардың ақшасының қалай шығындалып жатқанын онлайн режимінде бақылауына мүмкіндік туғызады. Цифрлық компания ұйымы мамандарының айтуынша, жаңғырудың арқасында пәтер иелері кооперативі мен тұрғындардың арасында белсенді диалог орнайды. Ол үшін бүгінде арнайы сайттар мен мобильді қосымшалар әзірленіп жатыр. ЕПИК деп аталатын автоматтандырылған ақпараттық жүйе. Біз мұнда жоба авторларымен біріге арнайы сайт пен мобильді қосымша жасап шығардық. Қала тұрғындары үшін келесі қызметтер қолжетімді болады. Тапсырыстарды беру, өтініштер жолдау, өзінің пәтер иелері кооперативінің және басқарушы компаниясының бухгалтерлық қаржылық есептерін бақылау, жаңалықтардан хабардар болу мен ескертулермен танысу. Сондай-ақ, кез келген тұрғын дауыс беру арқылы сауалнамаларға қатысып, пәтер иелері кооперативінің қызметіне байланысты мәселелерді шешуге қатыса алады. Және коммуналдық қызметтер үшін қанша қаражат есептелгенін қарап, сол жерде онлайн төлей алады. Соңғы жылдары шығындалатын ресурстарды жеке есептеу құралдарын орнату шаралары белсенді орын алып жатыр. Бұл үрдіс барлық жерде оңай жүзеге аса қоймайды. Кейбір астаналық жаңа баспаналарда ақпараттық технологиялар әлден жұмыс істеп жатыр. Ол кешендердің тұрғындары қажетті ақпаратты тез әрі тиімді бақылай алады. Бізде жеке кабинет жүйесі енгізілген. Мұнда смартфондарға арналған қосымшалардың көмегімен кез келген қолданушы тапсырыстарды қарастырып, төлемдерді бақылай алады. Барлық тұрғын үй кешендердегі жылу энергиясын есептейтін құрылғылар бар. Олар автоматты түрде және онлайн режимінде жеткізуші монополистке барлық көрсеткіштерді жіберіп отырады. Сондай-ақ әр пәтерде коттеджді қалашықтарда радиомодульді есептеуіш құралдар орнатылған. Олар мәліметтерді қашықтықтан таратады. Болашақта біз су, жылу, электр қуатын автоматтандырылған құрылғы орнатып, барлығын жаппай бақылауды жоспарлап отырмыз. Е-пәтер иелері кооперативі жобасын қабылдауды ағымдағы айда аяқтау жоспарланып отыр. Одан кейін жобаны елдің өзге аймақтарында жаппай таныстырып, түсіндіру жұмыстары басталады. Жылдың соңына қарай е-шаңырақ жүйесі республика бойынша енгізілуі тиіс. Бағдарламалық өнім дайын, енді тек облыстық әкімдіктердің қызығушылығы қажет. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жүйесін заманауи үлгіде түрлендіру аз шығынды қажет етпейді дейді сарапшылар. Сондықтан жаңаруға көшу инвесторлардың қалтасы мен алдын ала көрсеткіштер бойынша қазіргі төлемдердің 40% қамтитын шығындарды қысқартудың есебінен мүмкін болады. Ал жүйені енгізуді қаржыландырудың тиімді механизмі қалай жүзеге асырылатыны әлі ойластырылып жатыр. Жаңа есептеу құралдарын орнату мәселесі бүгінде өте өзекті. Өйткені онсыз тұрғын үй коммуналды шаруашылығының цифрлануы мүмкін емес.